Шымкентте автобус жүргізушілері жол ережесін бір күнде 268 рет бұзған. Полицейлер ұйымдастырған рейд шарасының алғашқы күнгі нәтижесі осындай. Қоғамдық көлік жүргізушілері көбіне жылдамдықты шамадан сарттырып, қауіпсіздік белдігін тақпайды. Сонымен қатар жолда келе жатып қатша асып телефонмен сөйлескен. Тағы 20 жүргізуші автобусы техникалық байқаудан өткізбеген үшін айыппұл арқалады. Осыған қатысты тасымалдаушы компанияның екі лауазымды қызметкері жауапкершілікке тартылды. Автобус шарасы қала бойынша 25-ші қаңтарға дейін жалғасады. Бейне бақылау қаланың барлық жерінде. Одан кейін қол қызметкерлерінің бірнеше мәрте осы қоғамдық көліктерінің жүргізушілерінің жіберген кемшіліктері бойынша хаттамалар толтырылған. Қазір жүргізушілерді өзі де біледі. Ешкім айыппұлды құрдан-құр арқалағысы келмейді. Әрине, 7 күннің ішінде төлейтін болса 50%, 7 күннен асатын болса 100%-ға толығымен өткізіледі. Хаттама толтырылған, тұлғаның өзі төлейтін болады.